Демократиялық күштердің аймақтық коалициясы президенттің 5 әлеметтік бастамасына қолдау білдіріп, сыр бойлықтарға үндеу жариялады. Алқалы жиында бас қосқан саяси партия мүшелері, жергілікті мәслихат депутаттары мен азаматтық қоғам өкілдері елбасы ұсынған маңызды бағдарламаны талқылап, ой-пікірлерін ортаға салды. Елбасының 5 әлеметтік бастамасы атты халыққа үндеуінде ел дамуының нақты векторлары айқындалған. Жақын болашаққа бағытталған бағдарламада қазақстандықтарды қолжетімді тұрғын үймен қамтамасыз ету, жастардың сапалы білім алуына жағдай жасау, кәсіпкерлікті қолдау және жұмыспен қамту секілді маңызды әлеметтік жобалар көрсетілген. Демократиялық күштердің аймақтық коалиция мүшелері ұлттық мүдде мен халықтың әл-ауқатын жақсартуды көздейтін стратегиялық құжатқа бір ауыздан қолдау білдіретіндіктерін жеткізді. Жиынға қатысушылар әр бастамаға кеңінен тоқталып, оларды іске асыру жолында жалпы халықтық белсенділік қажеттілігі айтылды. Осыған орай аймақтық коалиция мүшелері үндеу жариялап, барша сыл бойлықтарды ұлт көшбасшысының ауқымды бағдарламасын жүзеге асыру үшін атсалысуға шақырды. Облыстық коалиция мүшелері де осы бастаманы үлкен бір ауыздан ауызбіршілікпен қолдайтындығын білдіріп, осы облыс тұрғындарына арнайы үндеуін қабылдады. Осы коалицияда алдағы уақытта да енді Нұр Отан партиясы осы қоғамдық ұйымдар, үкіметтік емес ұйымдармен бірлесе отырып, осы бастамалардың орындалуын, тиісті жауапты мекемелердің іске асыруын тікелей қадағалайтын болады және де осының қол жетімдігін біз толықтай, яғни жүзеге асыруына негізгі назарға алатын боламыз.